Selim Selim kuvanayık. Selim Selim bir koynayık. Aynalanın bere tamaşa. Birge oynak gönül deneyik. Selim Selim kuvanayık. Selim Selim bir koynayık. Oynayık şı. Dostluğumuz aşıramaz. Bizden şarlaymaz elimde. Dostum benim sen gelip görmağın. Dalay kızıqtı kürümez birge. Sekirip de oynaymaz. Kümülden de şırkaymaz. Şükürimiz sekirimiz. Keldosun kuvanayık. Selim dostum deyimin men sağan. Kuvanam yeger kelse. Көртішқан мен панда қауын 8-ші бөлім. Ха, көртішқан досыма тосын сый жасағым келеді. Қоқы досыма тосын сый жасағым келеді. Қауын егіп өсірдім. Арам шөбін жұлып, су құйдым. Қауын пісті, енді оны саған сыйлағым келеді. Мынау саған. Жоқ, бұл саған. Саған. Қауын домалап кетті, қауын домалап кетті, қауын домалап кетті. Ай! Уста! Тоқта деймін! Қауын! Мен сондай әдемімін. Мәссаған бұл қауын ғой. Тәтті қауын. Тәтті қауын. Қауының түткені бар екен. Қауының түкені бар. Қауынды ұстаңдар. Ұстаңдар. Қояндардың басты мақсаты көбірек үн қазу. Көмектесіндер. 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 Қоян досым, қауынымды тауыпсың, рахмет саған. Ол біздің үстімізге құлады, қауын біздікі. Жоқ, қауын тура маған қарай домалап келді, есігімнің алдына өзі домалап келді. Қауын менікі, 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 менікі. Оқы, көртішқан, келгендерің жақсы болды. Мұна қауынды қайсың бірінші көріндер? Енді, негізі қауынды ең бірінші көрген? Мен! Ендеше қауынның қай жақтан домалап келгенін көрген шығарсыңдар? Жоқ, мен көргем жоқ. Менде. Бізде. О, бірақ мен мұна тәтті қауыннан ауыз егім кеп тұр. Мен бір амалын таптым. Қауынды бәріміз бөліп жейік. Бөліп жейміз бе? Алақай! Алақай!
Қауын жегім келет, бізге теңдей бөліп берет. Жақсы, ендеше қауынды бөлейік. Қалақай! Қағып кетті, қауынды түркі ұрлап алды. Қандай үлкен қауын, керемет қауын, тәтті қауын. Қазір сені жеп қоям. Не керек сендерге? Сәлем! Сәлем! Түлкі өтінем, қауынымызды қайтаршы. Қауынды дейсің бе? Қайдағы қауын? Мен еш нәрсе көргем жоқ. Әне біздің қауын? Тұра тұрыңдар, сендерге деп кім айтты? Әлде таңба басып қойып кетіңдер. Қане, қауынды шақырып көріңдер онда. Ақымақтар. Сәлеметсіз бе? Сізге сәлем деме келді. Мінекей. Мұны не? Мұны кім жолдады? Келушілер көбейіп кетті ғой. Не болды тағы? Кешіріңіз, қолыңызды қойып жіберсеңіз. Сендер бе? Ай, тоқтандар! Тоқтандар! Қайтыңдар! Достар, қашайық! Тоқтандар деймін! Ол менің қауыным, тоқтандар! Қауынымды қайтарыңдар! Тоқтандар деймін! Ұстап алдым! Әкел бері! Әкел! Мұнда! Мұнда! Ұста! Тоқта! Мен мұндамын! Тоқта! Қайда кетті? Қайда кетіп қалды? Түлкі, жағдайың қалай? Түлкі, еш жерің ауырып қалған жоқ па? Қауым менікі! Қауым менікі! Ешкімен бөліскім келмейді! Менікі, менің қауыным... Түлкі, абайла! Қауым менде! Менікі, қауын менде. Құтқарыңдар! Құтқарыңдар! Түлкі, мұқтапыста, тасташы сол қауынды. Тастамаймын. Қауынды тастамаймын. Қауын менікі. Қауынды... Тәтті қауыным... Қауынным... Басқа қауын тау боламыз! Мен қолтырауынға жем бола жасадым. Бұған сендер кінәлісіңдер! Қапапа, көмектесіңдер! Бұлай тұрдар! Енді сендермен еш қашан ойламаймын! Мен сендермен еш қашан ойнамаймын. Түсімай. Міне, сенің құрттаған түсіңді жылып бердік. Қауын? Біздің қауын! Рахмет сізге, қолтырау мұрза! Мүмкін түлкі енді ашуланбайтын шығар. Оның бізге ренжігенін қаламайым. Қап, қазір қасымызда түлкі болғанда ғой.
Tatlı kavundu dostlarımın bölüp jegenge ne jetsin? Kanday tamasha. Ya, hadi yine. Öte dandı ya, tatlı sınay. Tatlı sınay. Мына тілігін кімге беру керегін білем. Танаш. Кім бол? Шашаттыңдар ғой. Қандай тәтті. Сиқырлы түстер. 10-шы бөлім. Менің құйрығым керемет. Мен сені ылғалдаймын. Міне, әдемі болып шықты. Енді үш күн үйде отыратын болдым ау. Үйде болдым тағы. Сәлем, түлкі. Саған сәлем деме келді. Ақыры жетті ау. Басын. А? Сен қолыңды қоймадың ғой. Құйрығым тым құрғақ болып кетті. Мен күтім жасауым керек. Қандай қорқынышты. Мен ешқашан далаға шыға алмаймын. Тез арада маған көмек керек. Тағы бір есік. Түлкі, біз көрші болдық, біз көрші болдық. Күн көзіне шығып тұрсаңшы, әйтпесе көк өріп барасың. Не айтып тұрсың? Зеңді қайдан көріп тұрсың? Бұл табиғи тәрі. Түлкі, неге соңша боянып алғансың? Сенің түсің күлгін болып кетіпті. Мүмкін ялғаннан қызарып кеткен шығар? Маған тез арада бір нәрсе ойлап табу керек. Шар! О, мынаны қара! О, көрт шыққан, мұнда бұға пісірілген тоқаш бәтір. Көрт шыққан, жағдайың қалай? Хо-хо, бәр жақсы. Жарайды, онда кеттік. Әй, қараңдар, көршіқаның арқасына не болған? Арқама не болыпты? Көршіқан, сенің арқан қызарып кетіпті. Сәлем, түлкі, мұның не сенің? Не, жо-жо-жо-жақ, мен түтін түлкі емеспін. Шымба, неге өшпей жатыр, а? Өй, мұнау не, опа далап па? Мұна түсі қалай кетіруге болады? Бұл шашыма арналған баптауыш. Егер кетірің кесе, өзіңнің ескі досыңнан сұра. Ескі дос? Мысалы, қарт маймылдан. Сен маймыл ата жайлы айтып тұрсың. Сен түлкісің. Осылай уақытыңды босқа өткізе берсең, бояуды ешқашан өшіре алмай қаласың. Көршіқан, кеттік, өзіңге барып өшіреміз. Көреміз, мен де өшіруге тырысып көргенмін. Суға түсуге қолайлық үнемес, салғын болып тұр. Маймылата, көршіқанға қараңшы, терісің түсі өзгеріп кетті. Ол шаш бояу қарналған бояу мен үстіне қалады. Не дейсіз? Не дейсіз? Шаш қарналған бояу екенін білгем, оны қалай кетіруге болады. Ата, көршіқанға өзінің түсін қалай қайтарамыз? Терісінің жүн өскенде қалады. Демек жақын арада емес қой. Бұрынғы қалпыма келуім керек. Ата, бізге көмектесіңізші. Көршіқанның мұндай жағдайға ұшырағанына мен күнәлімін. Табиғи түске бояуға болады. Қара түсті қайтаратын бояу бар. Сендерге қайсысы келеді екен. Қазір көрмейін.
дәл керек кезінде ұйықтап кетті. Көрт шыққан кеттік, орманнан іздеп көреміз. Мынау көк түсті бояғы шығар. Біз табиғи бояуларды іздеп жүрміз. Мынаны да ала кетейік. Ия. Кеттік. Кеттік. Бір бояу таптық, бірақ ол қара түсті емес. Бұл бізге келмейді. Quack. Jang bar tolong dar. Quack, quack, quack. Quack. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Dostlar, sindirge ne bol? Bol men goy. Basındağı gua gua gülü sarı boyau. Koho. Маймыл атаға гуа-гуа гүлімен көбелекті апарып берейік. Қара бояушы. Оны ертеңіз дейміз. Иә. Бізде үш түрлі бояу бар. Мынау таран бояғышы, көк бояу. Ол сары гардения. Ол бізге сары түс береді. Сонымен ұдыстарыңыз суға толтырыңдар. Енді оны араластыру үшін маған ақ түсті бір зат керек. Міне, маған сала беріңіз. Керек түсті шығару үшін біраз уақыт керек. Біз көрт шыққан мен бірге күтуге дайынбыз. Көбелек, қызыл түс тұрғаны дысқа сүнгі. Ал, гуа-гуа, сен көк түс тұрғаны дысқа. О, мынау сүйқыр ғой, олар өз қалпына келіп жатыр. Керемет! Егер көрт шыққан мына ыдысқа секірсе, ол да осындай болады ғой. Өкінішке орай олай емес. Өйткен олардың үстіндегі мен ыдыстағы бояу араласып жаңадан түс пайда болды. Түсіндім. Қызыл мен көк бояудан күлгін түс шығады. Ал көк пен сары бояудан жасыл түс аламыз. Ал қара түс. Маған қызыл түс керек. Қараңдар, түлкі де терісін бояп алыпты. Мен болмасам. Көрт шыққан осы түсті қайдан алды дейсің? Солай ма? Бояу мен тұзақ құрған сен екенсің ғой. Әрине, бояуларды тапсын деп мен істедім. Енді мен өзімнің қызыл түсімді алдым. Тоқта, оның барлығы саған керек емес. Саған керегі ол... Сен сары бояуға малынып алсаң да жеткілікті болар еді ғой. Неге бұлай болды? Үйге барғым келеді. Сонда осы үш түсті қосып қара түс алуға болады екен. Бірақ бізде бояу жоқ. Қара түс! Көрт шыққан, ыстық су дайын. Суға түскін келеме? Ия, жақсы. Рахмет. Құнаған қара. Ия, бұл көмір. Ал көмірдің қара түсті бояу екен түсіндім. Рахмет. Уайымдама. Менің қарным қайта ақ түске айналды. Рахмет. Ештен әтпейді, достым.
Табиғаттың тамаша түстері көп, бірақ менің сүйікті түсім қара. Өйткені бұл түс менде және менің досым Хохода бар. Ормандағы спорт 14-ші бөлім. Спорттық жарыстар жақындап қалды барлық спортшылар. Үлкен ағаштың жанына жиналыңыздар. Кеттік Хохо, жарыс алдында денені қыздырып алу керек. Солға, оңға, солға кеттік Хохо. Менің одан әрге шамам жоқ. Қарқ! Қарқ! Әне, қараш, қарға тағы бір нәрсе алып кетті. Қарқ! Мені кә! Мені кә! Қарқ! Бұл не тағы? Ештен емес, ештен е! Қарқ! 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 А, өте дәмді екен, құлпын ай сияқты. Тамақты жерден жөге болмай, таз емес қой. Бұл... Бұл не болды екен? Өзі жұмсақ. Қызық бұл не? Қызық екен, үлкен көпіршік. Хо-хо, ойынды қоятыр. Жаттығуымыз дәрі қарай жалғастырай. Егер бар күшімізді жаттығуға арнасақ, біз жеңіліп қаламыз. Спорттың жарыс ресми түрде ашық. Хо-хо, сәлем. Сендерге не болып қалды? Біз мұна бір түсініксіз нәрсеге жабысып қалдық. Түсінікті. Бұл адамдар қолданатын сағыз айтуынша 100 жылда ғана ажыратылады. Білем, шын мәнінде сендер... Жарайды, не айтым келгенін ұмытып қалдым. Жарыс басталғалы тұр, сендер бір топпен ғана қатысаласыңдар. Бұл қалай болғаны, бізді ажырату керек. Жарыс басталды. Бірінші сайысымыз шарды лақтыру. Дайындалыңыздар. Мұны мен жақсы игергенмін. Біздің чемпиондарымыздан бір қателік кетті. Өте нашар нәтиже көрсетті. Енді келесі қатысушымызды көрейік. Тян-тян керемет. Әзірге Тян-тян бірінші орында. Ал керек болса мен Хохадан асып кеттім. Енді келесі қатысушымыз Тасбақаны қарсы алайық. Бар күшімен шарды игеруге тырысып жатыр. Жеңімпаз Тасбақа. Шарды лақтыру сайысының жеңімпазы Тасбақа. Рахмет, достар, барлығыңызға. Берілме, жалғастыруымыз керек. Келесі сайысымыз ұзындыққа секіру. Спортшылар дайындалыңыздар. Мұндай қысқа аяқтармен ол жең алмайды. Тыныш. Баға ұзаққа секірді. Ол құм салынған ордан асып кетті. Жинақтал, команда болып әрекет етсек жеңеміз. Хоқа мен көртішкен команда болып жұмыс істеп жатыр. Олар бақадан да асып түсті. Олар... Тоқтаңыздар, көртішкен бастапқысызға қайта оралды. Нәтиже есептелмейді. Куәк, мен жалым балды. Біз бұлай жең алмаймыз. Беріле салған дұрыс болар. Егер еңсемізді түсірмесек жеңіп шығамыз. Сайыстың үшінші кезеңі жеміс жидек жинау. Бірінші қатысушымыз Тян-Тянды қарсалайық. Тян-Тян жылдам әрі өзіне сенімді. Жақсы нәтиже көрсетіп жатыр. Келесі қатысушымыз үш маймыл. Олар найзағайдай жылдам. Әр әрекетін ұйымдасып жасайды. Қанша жеміс жидек жинағанын қараңдаршы. Хо-хо, менің бір жоспарым бар. Келесі болып Хо-хо мен көртішкен қатыспақ. Тамашалайық. Олардың тәсілі бәрінен асып түсті. Хо-хо мен көртішкен жеңімпаз екені анық. Сайысымыздың төртінші кезеңі биіктікке секіру. Қатысушыларымыздың өнерін тамашалайық. Қоян сияқты ешкім секіре алмайтын шығар. 720 градусқа аударылып, өкінішке орай құлағы үрініп қалды. Алға! Біз тапсырманы қиындықсыз орындадық. Жеңіс біздікі! Хо-хо.
Oho, bu bizden mümkündükümüz. Korçkan, sen başka jakka ket barasın. Oho, bastadık. Alga! Соңғы сайысымыз қашықтыққа жүгіру. Бірінші жолақта қоян. Екінші жолақта маймыл. Тау-тау. Үшінші болып Хоха мен Көртішқан. Төртінші жолақта Тян-тян. Ал бесінші жолақта Таспақа. Бастайық. Бір кездерімен қоянды жеңдер. Мені күтіңдер. Сайыс қыза түсті. Мен сіздер үшін ойын барысын түсіндіріп отырам. Қоян көш бастап келеді. Бірақ оған маймыл тау-тау жақындап қалды. Нәтиже қалай болатынын айту өте қиын. Не болып жатыр? Енді тау-тау алға шығып, қарсыласы қоянға бөгет жасады. Хо-хо, келесі жоспарға көшуіміз керек. Шаршап қалдың ба? Сау бол! Қоян біздің көңілімізді қалдырмай тағы да алға шықты. Маймыл болса, қарқынын одан әрі күшейте түсті. Олар естафета тәсілін қолданып жатыр. Үшеуі біреуге қарсы тұру әділ емес қой. Мыналар не істеп жүр? Сәлем, сендерді кім қуып келе жатыр? Бұл спорттық жарыс, жылдамдыққа жүгіру сайысына қатысып жатырмыз. О, жарыс? Мен сияқты үздік спортшысыз қандай жарыс дейсіңдер? Бізге қосыл. Жарайды, қазір. Қараңғы түсті. Уақыт қалай тез өтті. Бұл не тағы? Мені күтіңдер. Сен қандай затсың өзі? Сәлем, түлкі. Неге артта қалып барасың? Бұл жарыста біз жеңеміз. Не дейсің? Менің чемпион атағымды қалай тартып алмақсыңдар? Оқо, қараш. Біз мәре сызығына жетіп қалыппыз. Бұл не тағы? Мені мына жерден шығарыңдар, босатыңдар. Түлкі, мәреге бірге жетейік. Я, егер барлығымыз біріксек, жеңімпаз атанамыз. Бірақ сыйлық пен кубокты өзім алам. Бұл кезеңнің жеңімпаздары анықталды. Бірінші орында үш қатысушыдан тұратын спортшылар. Олар Хо-Хо, Көршіман және Түлкі. Бәріміз жабысып қалдық. Не болды өзі? Жоқ, бәріміз жабысып қалдық. Атаның айтуынша 800 жылда ғана ажыратылады. Жүз жыл кім күтіп отырады екен? Мен күте алам. Ата, сағыздан ажыраудың қандай жолы бар? Тәсілі бар ма? Барлығымыз соқтығысқаннан кейін есіме бір тәсілі түсті. Ондай саңшы. Салқын суды қолдану керек. Сол кезде сағыз қатып қалады. Кейін алып тастауға болады. Аз қалды. Қазір. Тым салқын екен. Салқын ай. Жауратым. Түлкі, біз әлі сыйлығымызды да алған жоқпыз ғой. Жеңімпаздардың сыйлығы балмұздақ толы үлкен қорап. Керек емес. Бізге ғалам шарлық. 36-шы бөлім. Ақым ақ жер тұрғындары, беріліңдер. Немесе біз сендердің көздеріңді құртамыз. Беріліңдер.
Berilindir. Bu özge qalamşarlıqlar. Joq, joq, ketingler. Oy. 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 Özün qaraş. Au. Kes bol, ketdi. Uyuqdaydı vaqt boldu. Хо-хо, бул өзгер қаламшарлықтарға ұқсай ма? Хо-хо, хо-хо. Қорқып кеттің бе? Бұл мен ғой. Мен ғой деймін. Тағы да сенің әзілдерің бе? Ия, мен жай қалжыңдағым келген. Ренжіме. Хо-хо, хо-хо, артыңа қараш, өзге ғаламшарлықтар. Ескі әдетің бе тағы? Енді қорқпаймын. Жоқ-жоқ, ол қозғалып жатыр. Қара. Оның сұлбасы мен киген киімі де басқаша ма? Және оның көздері қып-қызыл әрі ысқыралама? Ол жақындап келе. Маған жақындама. Маған жақындама. Бұл өзге ғаламшарлықтар, қашайық. Қашайық. Өзге ғаламшарлықтар. Күндердің бір күні. Өзге ғаламшарлықтар. Өзге ғаламшарлықтар. Күндердің бір күні. Қайда? Мен оны көргім келді. Өзге ғаламшарлықтар. Мұнда өзге ғаламшарлықтар бар. Әне, қараңдар. Қараңдар, мен оны көрдім. Шынында да өзге ғаламшарлық. Кәдімгідей кинодағыдай екен. Рас айтам. Жоқ-жоқ-жоқ, ол одан да үлкен. Әрі қорқынышты екен. Мен оны көрдім. Оның аяқтары көп. Ол бізге қарай келе жатыр. Я-я-я. Барлығына хабарлау керек. Өзге ғаламшарлықтар өте қорқынышты. Мысалы, оның... Тырнақтары өткір. Ол... Ол сонда үлкен? Жоқ, надай үлкен. Жоқ-жоқ-жоқ. Жарайды, ол сонда үлкен. Білесің бе? Жоқ. Ол сен көрсеткеннен де үлкен көрінеді. Пак! Қаштық! Қаштық! Өзге ғаламшарлық келе жатыр, тығылыңдар! Сендерге не болды өзі? Тал түсте ұрлық болды ма? Ұрылар! Бұл не тағы? Бұл не? Мен әбден мезі қылды. Өзге ғаламшарлықтардың өзі бізді қорқыталмайды. Дұрыс айтасың. Егер ол солай жалғастыра берсе, барлығы далаға шығудан қорқатын болады. Жүр, онымен сөйлесейік. Да-да-да-дам! Өтініш, біздің тұратын жерге тиіспеші. Я, мүмкін дос болармыз. Ол қайтадан біздің жерге кетті. Артынан кеттік. Тезірек. Тоқта! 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 Әйтпесе садақпен атам. Ә!
Olay jasamağınız sizden kimiğiniz jırtılıp kalıptı. Eğer siz bizge senseniz, jane tespeytin bolsanız, sizge jañadan kiyim tigip beremiz. Meni tüsüngen siyaqtı. Toqta! Qayda barasın? Qayda barasın? Ol ışıp barat. Siz dos bolalamız. Toqta! Мен оны көріп тұрмын. Сен өте жылдам екенсің, бізді қақпанға түсірдің. Хо-хо, меніңше бұл да қақпанға түскен сияқты. Ол шынында да бізді түсінген сияқты. Қорқпа. Біз сені ренжітпейміз, бірақ тек біздің жерге шабуыл жасамашы. Сен бәрібір шабуыл жасағың келе ме? Онда не күтіп тұрсың? Сәлем, өзге ғаламшарлық. Ашуыңды бас, біз шынында да сенімен дос болғымыз келеді. Былай істейік. Мен бірінші болып қаруымды қоям. Бізге сенуіңе болады. Міне, мен сені құтқаруға бара жатырмын. Менен ұста. Абайла! Өзге ғаламшарлық бізді құтқарды. Біз ұшып барамыз. Абайла, абайла! Жерге қонып келеміз. Ол бізді үйге дейін жеткізіп салды. Ұшу барысы ыңғайлы болды. Тоқта, тоқта деймін. Қимылдама. Құпия сөз. Тоқта деймін. Амансыңдар ма, достар, қорықпаңдар, бұл көз ғой. Өзге ғаламшарлық бізді құтқарып қалды. Ол мейірім деген. Келмейін, қараңдар. Оған не болды? Не болып қалды? Жайсыз сезініп тұр ма? Кешіріңдер, кешіріңдер. Бұл жай ғана үлкен пішінді шар ғой. Оны үрлеп, ауаға қайтадан жіберсеңдер, бірден ұшып кетеді. Ол басқа планеталық емес пе? Қайта ұшқаны қалай? Онда оған тездетіп жел үрлеу керек. Иә, оны ауамен толтырайық. Түлкі, бізден ойнауға шық! Не? Жоқ! Мен ол менің атымды біліп алды! Менің ақылды болғаным соншалық! Тәжірибе жасау үшін мені ұрлап алып кетпекші!